Қазақстанның жетістіктері тұңғыш президенттің есімімен тікелей байланысты. Ол жоқтан барды құрап, Қазақстанды мемлекет ретінде әлемнің картасына енгізді. Экономикамызда тұрақты даму жолына қойып, елде бұрын-соңды болмаған жаңа өндірістер ашты. Сондықтан Қазақстанның әрбір жетістігі тікелей Нұрсұлтан Назарбаевпен байланысты деп пікір білдірді қоғам қайраткерлері. Расымен де Нұрсұлтан Әбішұлының ел басқарғалы атқарған еңбегі орасан, әуелі шекарамызды шегендеп бекітті. Соның арқасында түн ұйқымыз тыныш, ел іші ынтымақ бірлікте өмір сүруде дейді көпшілік. Әлемге ажал отын себетін қарулардан бас тартып, жойқын қарусыз да ел іргесін бүтін ұстауға болатынын бүкіл дүние жүзіне үлгі етіп көрсетті. Ал кешегі қабылдаған шешімі әркімнің қолынан келмейтін тарихта қалар маңызды құбылыс деп ойын түйді қоғам қайраткерлері. Елбасының еліміздің алдындағы, халқымыздың алдындағы атқарған еңбегі орасан. Қарасаңыздар, Совет одағы ыдыраған кезде Қазақстан экономикасы барлық елдерін байланысты үзілген кезде бәрі айтты, Қазақстан құрылды деп. Үлкен ерлік көрсетіп, табандылық экономика құрастырып, сол кезде ақша жоқ, жалақы жоқ, ел айқайшу, соның барлығын шыдай білді, ұйымдастыра білді, батылдық. Қарасаңыздар, сол кездегі не жасаймын деген кезде өзі бірталай шешімдер қол қойып, өз жарлығымен бірталай заңды енгізді. Соған байланысты Қазақстан біздің тарихымызда болмаған нарықтық экономикаға әкелді. Білім саласындағы оқсы істеген дүниелерді екінің бірі жасамайтыны ол анық. Қандай қиын кезеңде мына болашақ бағдарламасын енгізіп, ондағы ой не? Біздің жастарымыздың сол шет елдің озық тәжірибелерін, озық маман иелері болып келуіне барынша күш жұмсап, соған аямай қаржы бөлінді. Міне әлі күнге дейін жалғастырып келе жатыр. Соның рахатын көріп, сонда білім алған біздің ұрпақтарымыз қазір елді басқаруда түрлі-түрлі салада қызмет атқарып, жемісін көріп жатырмыз. Біз бақыттымыз. Біз елбасымен бірге бақытты болдық. Өмірімізде көрмеген спорт кешендерін көрдік. Қаншама мінекі Алматының өзінде қазір мінекі сәнді Алматы аренамыз тұр, халық аренамыз тұр, қаншама спорт кешендері салынып жатыр. Осының бәрі елбасының игілігі, халыққа деген ниеті, спорт өте жақсы көретіндігі. Соншалықты әрбір олимпиада ойындарында, әрбір әлем біріншіліктеріне жастарды жинап, үлкен сенімінен өзінің ақ тілегімен үлкен сапарға жіберіп отырады. Ол әрбір президент өйтіп істемейді. Бұл мынау спортқа деген, жастарға деген өзінің сүйіспеншілігі. Сондықтан да біз әрқашанда үлкен ағамызбен біргеміз.